Бүгін Шымкент қаласының төтенше жағдайлар департаментінің ұйымдастыруымен өрт-тактикалық оқу-жаттығу өтті. Кезекті жиын маусымға сәйкес дала орман өрттерінің алдын алуға бағытталды. Ташкент тас жолының 5 шақырымының сол жақ беті жасыл белдеу орман қорының аумағында тактикалық жиынға қала әкімінің орынбасары Нұрсандық Елгешбек арнайы қатысты. Оқу жаттығу жиынына Шымкент қаласы төтенше жағдайлар департаментінің жеке құрамы, ЛТД Тұрмыс жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің жасыл белдеу мемлекеттік мекемесінің қызметкерлері толығымен жиналды. Шараға басшылық еткен шаһар басшысының орынбасары Нұрсадық Ергешбек алдымен қатар қойылған техникалармен танысты. Биыл жауын шашынның мол түсуіне байланысты айнала жасыл желекке оранды. Бұл қуантарлық жайт, әйтсе де уақыт өте келе дала сары кілемін жамылғанда өрт туындау қаупі арта түседі. Осы тұста халық тілсіз жауды болдырмаудың бірнеше жолдарын қаперде ұстағаны ләзім. Адамдардың барлығына бағасы түсіндірме жұмыстар жүргізіп жатырмыз. Оның ішінде үмпарақтар таратамыз жылда. Мынау ауылдық әкімдерге барып арнайы жаңағы немнелер өткіземіз, кездесулер өткіземіз. Что мынауна мал кіргізген жағдайда жаңа мына адамдар орманның ішіне жүргенде сол өрт қауіпсіздігін сақтау үшін. Бұл ең бірінші мәселе. Оқу жаттығу жоспары бойынша жасыл белдеу орман қорында өрт ошағы пайда болып үш бағытта таралды. Тілсіз жау орман шаруашылығына жақын орналасқан елді мекендерге егістікке қауіп төндірді. Өрт ошағын жедел сөндіру үшін 6 өрт сөндіру, 4 су тасығыш техникасы, 4 трактор соқасымен қатар 120 адам жұмылдырылды. Сондай-ақ көршілес Түркістан облысының аумағындағы егістікке қауіп төнуіне байланысты облыстық төтенше жағдайлар департаментінен де біршама техника көмекке келді. Тілсіз жаудың жетегінде қалып қоймас үшін машықтану жаттығуларының, халыққа түсіндіру жұмыстарының тегіздер маңызы зор. Бұл жылдан жылға қарасаңыздар, бұл жану оқиғалары өте аз. Өйткені бұрындар көп болатын, қазір өте азайды. Өйткені біздерде осында түсіндірме жұмыстарын жүргізудің арқасында, және жер жыртудың арқасында, уақытысында, шөпті орудың арқасында барлығы да дұрыс нәтижесін беріп жатыр. Ағымдағы жылы дала мен орман өртінің алдын алу мақсатында республикалық маңызды автомобиль жолдары бойларында 18 шақырым, жергілікті 88-де 2 шақырым, орман қоры жерлері 530 шақырым және егістік алқаптарында 400 шақырым алқапта минералды жолақ жырту жұмыстары жүргізілу үстінде. Қасым Хабибұлаұлы, Нұрболат Әмір, Қабылбек Мұратұлы, Нар Ньюс.